Жағдай қалай? Нормально болады бәрі. Жан, шлымыш. Мен еш емес екен. Нормально. Ну, отканда да, сонда да. Спокойно, не. Эй, желайтын да емес. Көз жасын да. Правильно, байын емес. Айтпаймын оны бәрі. Сен ба? Как будто бір жігітін тастаған да. Айтпаймын ол баста ол. Е, он көп. Шағаласы мен дауқы керек еді. Айтта самайын мұсу? Мен түстің маған арап. Ома, онаған олмаған. Кот наш приду я бәрі. Кот наш приду қазір болсын, кот наш приду бар. Бәрі налар, әлі ажық спау. Күрледі білем оны бәрі. Ей, бұл ажық сұр көріп көріп, бәрсім бұл ауын тұрмыста шығалмайын, бұл өсесе. Ел Ома, ұнаған ол. Ұнаған ол маған. Ұнаған болса, ол қазір, главный айтып отыр, қазір түсіндіретін де жасырған. Тұрып оның өзінің бір шиналары. Сол кейін айта салмай ма оны? Видишь, ол ойлап тұрып, просто мойындамаған ғой оның баласы екендігін. Әлі мойындамай тұр көрдің бе? Просто жамандағым келмейді, бірақ, видимо, қыз дұрыс болмаған. Қатын атасың ба? Ол маған ұнайды. Е, мен маған ұнайды сол ғой, негізі былай қарап тұрсың. Маған бүгін кеше сүмеліктер керек ғой. Кім ұнайды? Ақтөре ма? Ой, жандар қыз. Жоқ, қазір тыңда, не айтатынын тыңда. Кесіп тастама, шорт кеспе. Мәселе емес қой. Просто айтып тұр ғой, кешесі настояли, бер, тегінді бер деп. Қаңғырмасын деген. Мен күйеуім келіп алады да, иә? Іздемейді біз жерде. Кеше айтты ғой, тағы айта сал. Неге ондай олар бәрі ондай? Бәрі бірдей. Мен артында жүрмін ғой. Жаным қатын атып қалды ғой, иә? Мен де ғой. Маған айтқан жоқ. Еще де жайым ба бұл. Жам деп ойлаймын. Мен түсініп тұрмын баяғы жаным. Сен отбасын ұнатты ма? Отбасыма ұнаған вот именно мынандай жағдай енді біліп отырып қоймаймын. Олар да көріп отырған шығар. Көріп қазір быт шыт болады қазір маған звондап отырған шығар. Жоқ, иә, өзіне көрініп тұр кәдімгідей. Қой десе қояды, отыр десе отырады. Алты елге сегодня зеленка болып қалыпты. Ол өзі тұрып кетіп қалды ғой. Вы достар дейтін ол қатысушылар ғой, кешіру. Иә, қазір сұрап алайық енді сөйлеп. Білмеймін, айта салу керек еді, баяғыда бар ғой. Жоқ, қазір айт сен, өзің ұнататынды айтпа, просто неге басында маған соны есептедің, хотя бы жеке маған айтсаң болатын еді ғой деп. Ол бір нәрсе айтуым керек еді деді ғой маған алдында, одан кейін айтпады ғой. А, ол саған айтты ма солай? Бір нәрсе айтуым керек еді, содан сөйлескен жоқпыз ғой біз, жарысына дән алып кетті ғой. Сол кейін қалдық қой, лағып кетті қой екеумізді. Енді еш жарыс болды, басқасы болды дегендей ғой. Сонда да уақыт бөлсе болады ғой, Диана. 2 минут қылса болады ғой. Мен сол көріне жүгіруім керек пе? Көмейін ба? Көмбей қойсын да. Кімді? Жоқ. Ол көмгеннен толқы жоқ. Толқы жоқ ғой, не істейміз ол? Кешіп көрші кезінде. Иә. Ол кезде мен білмеймін бағасы бар екен. Өте мен айтқан ғой, бағасы олар білмейді ғой, олар вообще білмейді ғой, айтқан дейді.
да соны айта салу керек, ол баста бірақ мен сөзі үйіме айтатын едім бар ғой. Маған ұнайды мама деп айту керек. Сол маған ол баста айтқанда, үлкен жарыстың алдында екеуміз сөйлескен кезде айтқан жоқ па, бір нәрсе айтуым керек деп. Сол кейін қуып кетті ғой екеуміз, мынаққа шықты одан кейін жоқ болып кетті. Сөйлескен жоқпыз, кездесуге қалғанымда сәл ақырғанда кездестік қой енді. Сол кезде айта салу керек, сөз айта салу керек ау. Сөз айту керек еді, оны менің айтпайтын жоқ. Енді ақтарені сіз айтуыңыз керек еді ба? Жоқ, мен айту керек болды, айтайын деп жатырмын ғой, мен қазір. Жоқ, басында кеген кезде бізге емес, мына жаққа емес, өзі білсе жететін еді ғой. Жоқ, мен білмеймін, ондай сұрақ естімеген сияқтымын. Жоқ, отбасы